Маңғыстау облысының әкімі Ералы Тоғжанов арнайы жұмыс барысымен Қарақия ауданына барды. Қазыналы мекендегі өндіріс орындарын, су станциясы мен өзге де әлеуметтік нысандарды аралады. Сонымен қатар Мұнайшы және Жетібай ауылының халқымен кездесті. Тұрғындардың өтініштерін тыңдап, басқарма басшыларына тиісті тапсырмалар жүктеді. Берілген уәде қашан орындалады? Мұнайшы мен Жетібайдағы ең өзекті мәселе қандай? Әріптесім Нұрлан Сүйен баяндайды. Аймақ басшысы алдымен сарқынды кәріз суларын тазартатын кәсіпорынға барды. Мұнда ауыл маңындағы өндіріс орындардағы лас сулар қайта өңделіп, тазартылып қолданысқа беріледі. Көбінесе оны елді мекендерді көгалдандыруға пайдаланады. Қазір станцияның екінші жобасы жасақталып жатыр. Жаңа жоба жүзеге асса, қуаттылығы 2 есеге дейін ұлғайып, мектеп, балабақша, денсаулық сақтау нысандарының, көп қабатты үйлердің кәріз суларын тазартылады. Сондай-ақ жиын ұйымдастырылып, станция Жетібай мен Мұнайшы ауылының адамдары өз өтініштерімен келді. Ауылда шешілмеген мәселелер бар екен. Соның бірі ауыл шаруашылығына қатысты. Төрт түліктің басын көбейтіп отырған шаруа иелеріне көбінесе су тапшылығы кедергі. Шалғайда орналасқан ауылда газдың мәселесі де өзекті болып тұр. Шығыс жаққа қарай айдаймыз. Темір жолдан асфальттан ары жоратпаймыз. Енді сол қазар ауылда суымыз жоқ. Сол бізге су көмек болса. Газ жоқ. Қазақтың даласы да, қазақтың ауылы да бәрі шешілетін сұрақтар. Сәл уақыт керек. Мен жаңа айттым, мына газға байланысты, отынға байланысты айтып отқан сұрақтарымыз, екі ағамның екеуі де сол қазақ ауылынан болдыңыз ғой. Сондықтан манағы жобаның ішінде газдың сұрағы сіздің қазақ ауылы ішінде тұр. Қатынау мәселесі де күн тәртібінде тұр. Мектеп жасындағы балаларға қыс пен көктемде сабаққа бару қиын. Жауын шашыннан жол батпаққа айналады. Ал жазды күні электр желісіне күш көп түседі. Кесірінен жаңа құрылыс шағын ауданында тоқ жиі сөнеді. Айтылған сұрақтың шешімі табылады. Оған мен сіздерге сөзімді беремін. Қалған күндерде сұрақтарымыз жаңағы жаңа айтқан дегендей өте дұрыс. Оның бәрі болады. Бірақ та оны шешуге біз сол үшін осы жерде отырмыз. Сол үшін сіздерге келіп отырмыз. Сондықтан мұндай сұрақтарда өмір болғаннан кейін бірге боламыз. Мен сіздерге айтқан өдемді бәрін орындаймын, міндетті түрде орындаймыз. Бірде біреу орындалмай қалмайды. Облыс әкімінің жұмыс сапары Жетібай ауылында жалғасты. Ауылдағы басты мәселе ауыз су. Халыққа толық жетпейді, сапасы төмен. Оған себеп химиялық су тазарту қондырғысының ескіргені. Құрылғылар 20 жылдан бері жөндеу көрмеген. Өңір басшысы тиісті қаражат бөліп, станцияның жаңартылуын тездетуді тапсырды. Жаңа барып, сол жерде болдым. Сол мәселені азаматтар көрсетті. Сондықтан оның шешімі, нақты шешімі ол жерде табылды. Жетібайда халық саны қарқынды өсіп келеді. Соған байланысты жаңа шағын аудандар бой көтеріп, тұрғындар қоныс тойын тойлап жатыр. Алайда кейбір жерлерге инженерлік инфрақұрылым тартылмаған. Не газ жоқ, не ток жоқ, су жоқ. Қай жерде сапарымыз бес үй. Маңғай шағын ауданы жиіптік. 5-6 үй. Вот енді есептеңіз. 5-6 үйге бола бірден газ тартылмайды. Есіңізде болсын. Вот сондықтан мына газ салғаннан кейін айналада қаншама үй болады ол жерде? 40 үй бола ма? 40 үй болады. 40 үй болады. Оның бәрін қазір есебін шығару керек. Егер мына әрбір далада салған үйге 4-5 үйдің айналасына газ тартатындай болса, ондай мүмкіндік болмайды. Салат. 4 үйдің айналасына бола мемлекет саған бөлек газ тартып бермейді. Сондай-ақ, биыл Қарақия ауданы бойынша бизнес бастау бағдарламасын 100 адам оқыған. Оның ішінде 35-і Жетібайдың тұрғыны. Алайда тек 5-еуі ғана кәсібін дөңгелетіп отыр. Қалған ниеттілер кепілдікке қоятын мүлік болмағандықтан мақсатқа қол жеткізе алмаған. Банк маған ақша бермейді. Болмайды, бермейді. Менде залог жоқ. Сол үшін мен қалдым одан. Сіз немен айналысқыңыз келеді? Мен балық магазинін ашқым келді. Қайта қайта тырысып, осы Жетібайда жоқ. Қазір енді бар да, қазір. Ашасың ба? Ашамын. Вот рассмотрите его проект. Вот осылай жұмыс істейін адамдардың болса қолдаймыз. Даже без залогового обеспечения, без залогового, реально ана проектіні қарау керек. Әкіммен бірге мұқият қарастырыңдар. Бұдан бөлек ауыл шаруашылығына, құқық қорғау, білім, мәдениет, медицина саласы мен жұмыссыздыққа қатысты бірнеше сауалдар қойылды. Облыс әкімі әр тұрғының айтқан өтініші жерде қалмай, толық орындалатынына уәде берді. Бүгін осы сіздің ауылға бұйырған екен, соның жолы түсіп отыр. Жүздестік, кездестік. Біраз ойларыңызды ортаға салдыңыздар. Айтылған сұрақтардың шешілетін сұрақтарды шешіледі деп айттым, шешілмейтін сұрақтарды шешілмейді деп айттым. Өтірік әңгіме ешкімге керек емес, сондықтан мына бергеннің бәрі протоколға енеді. Нақты шешімдері бойынша ертең нәтижелерін өздеріңіз көресіздер. Айналып тағы да түбінде бір ауыл қайтадан бір соғамын ғой, сол кезде соның нәтижесін бәрін ортаға саласыздар. Жиын аяқталысымен Ералы Тоғжанов Жетібайдағы ескі үйлерге барды. Құлауға сәлақ тұрған үйді көріп, тұрғындармен тілдесті. Әкім алдағы уақытта мұның да мәселесі шешіліп, құжаттары рәсімделген соң тұрғындар жаңа көпқабатты үйде қоныс тойын тойлайтындарын жеткізді. Нұрлан Үсен, Саламат Қайыпов, Каспий Ақпарат.